Ақпарат кенағайын армысыздар. Назарларыңызда шарайына ақпараттар қызметі. Студияда Әсел Сәбитова. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарын тарқататын боламыз. Сот әділдік орнатты. Қалыңдығына қастық қылған қаражалдық жігіт бірнеше жылға бас бостандығынан айырылды. Жүргізушілер Терешкова көшесі бойындағы су құбырына жөндеу жұмыстары жазда басталып, қысқа дейін ұласқанына наразы. Ерекше спортшылардан құралған ұлттық құрама Азия ойындарына соңғы дайындықтарын жүргізуде. Қасақана жасалған қылмыс үшін лайықты жазасын алды. Қаражал тұрғыны өз қалыңдығын өлтірген үшін 16 жыл колонияда жазасын өтейтін болды. Қарағандылық бойжеткен күйеу жігіттің қаскөй екені біліп, тұрмысқа шығудан бас тартып отбасына оралмақ болған. Алайда мұны құп көрмеген ер адам қалыңдығы мен оның туыстары мінген көлікке қақтығыс қылып, салдарынан бойжеткен ажал құшқан болатын. Оқиғаны баяндай түсек, күйеу жігітіне зәбір көрген бойжеткен өзін қаражалдан алып кетуді өтініп, отбасына телефон соғады. Анасы мен ағасы арайлымды Қарағандыға әкелмекші болғанда жолда күйеу жігіт оларды көлігімен қуып жетіп, автокөлік терезелерін құбырмен сындырып, көлікке соққы жасайды. Ақыры қалыңдығы мінген көлікті жол жиегіне құлатып аударып тастайды. Сол оқиғада 28 жастағы бойжеткен қаза тауып, қызын туыстары да жарақат алған. Бастапқыда кінәлі күйеу жігітті 12 жылға бас бостандығынан айырды. Апелляциялық шағымнан кейін қылмыскердің жазасын қатаң тәртіпте колонияда 16 жылға дейін ұлғайтты. Балалар ұрлап алып, белгісіз бағытқа алып кеткен. Қарағанды облысының тұрғыны жарты жылдан бері егіз ұлдарын іздеп жүр. Олардың әкелері ұрлап әкеткен. Соттың шешімі 42 айында шыққан. Сот балаларды анасында қалдыру туралы шешім қабылдаған. Бірақ олар қазір қайда екені белгісіз. Ильсияр Нагаева Шет ауданында мұғалім болып жұмыс істейді. Өзінің айтуынша, ол 4 жыл бақытты отбасылық өмір сүрген. Бірақ күйеуінің туыстары араласқаннан кейін қарым-қатынастары бұзылған. Ол 3 жасар егіз ұлдары Рамис пен Рафисті алып анасына көшіп кеткен, бірақ күйеуі келіп алдап балаларды көлігіне салып Астанаға өзінің анасын апарған. Ильсияр балаларын қайтаруға тырысқанымен оны пәтерден шығарып жіберген. Родственники мужа кричали, что мне дети уже только. Бұл менің бір бөлігім, күйеуімнің туыстары, менің балаларым тек алимент алу үшін керек деп айғайлайды. Мен алименттен бас тартудан дайымын. Маған ештеңе керек емес, маған тек ұлдарым керек. Оларды отбасыға қайтарғым келеді. Оларды жақсы көреміз және күтеміз. Ильсиярдың айтуынша, ол балалар әкесін жақсы көргенімен ажырасуға мәжбүр болған. Сот балалар анасымен бірге тұрады деген шешім шығарған. Бірақ шешім әлі күшіне енбей тұрып, әйел бұрынғы күйеуінің балаларымен Ресейге кеткенін кездейсоқ білген. Олардың қайда екені белгісіз. Оның телефоны сөндіріліп жатыр. Біз оның анасының әпкесіне хабарласып сөйлестік. Семья распадается, это дети. Отбасы бұзылғанда бұл балаларға әсіресе ұлдар әкесімен бірге өсуді қалайды. Өйткені Ильсияр жас, ол қайта тұрмысқа шығалады, бірақ балаларды анасы тәрбиелеуі тиіс. Бұл заңды. Ол жас болса да балаларын оның қолында болу керек. Ильсияр бірнеше рет полицияға және Астанадағы қамқорлық органдарына хабарласқан, бірақ іс ауылдық учаскелік полицияға дейін жеткен. Қазір оның бұрынғы күйеуі мен балаларының қайда екені белгісіз. Ильсияр балаларды іздеу туралы арыз жазды. Жди меня бағдарламасына өтініш берді. Балалардың құқықтарын қорғаушылардың айтуынша, балаларды ата-анасының біреуі ұрлап әкеткен істер ең күрделі болып табылады. В этом случае папа изъяв детей и увезя их там. Бұл жағдайда әкесі балаларды алып Қазақстаннан немесе ішкі аймақтан кетіп қалғанда, ол сот шешімімен бұзады. Сот шешімін міндет түрде орындалуы тиіс. Бұл себепті жеке сот орындаушыларына хабарласу керек. Бірақ сот орындаушылары көбінесе бұл істерді созып бір-біріне тапсырады да ештеңе істемейді. Балаларды халықаралық ұрлау мәселесі де ГАГА конвенциясы аясында шешіледі. Бұл ұзақ процесс, бірақ шешілуі мүмкін. Необходимо обратиться в первую очередь это в прокуратуру. Бірінші кезекте Қарағанды қаласының прокуратурасына, сондай-ақ жеке сот орындаушылар палатасына шағым түсіру қажет. Заң бойынша олар әкесі сот шешімін орындаудан бас тартса, оған бастапқыда әкімшілік айыппұл, кейіннен қылмыстық жауапкершілік тағылады. Сондықтан анаға дәлелдер, фотосуреттер, бейнемазмұн және сот орындаушысының актілерін жинау ұсынылады. Омбудсмендер айтқандай, ата-аналар өз амбицияларын балаларының әл-ауқатынан жоғары қоюдан аулақ болу керек. Мұндай әрекеттер балаларға зиян тигізіп, ол болашақта әсер етеді. Сондықтан ата-аналар келісімге келіп, балаларды екі тараппен де қарым-қатынаста ұстауды ұсынады. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.
Өңгіріміздің ең шалға елді мекендерінде интернет тұрақты болуы тез. Қарағанды облысында ғаламтордың жоғары жылдамдығына қол жеткізу мәселелері қарастырылуда. Бүгінде ауылдық елді мекендердің 91% интернетпен қамтамасыз етілген. Облыс орталығында ұялы байланыстың 5-ші деңгейлік базалық станцияларын сынақ режимінде орнатуда. Қол жетімді интернет елдің цифрлық трансформациясының стратегиялық маңызды элементінің бірі. Бұл ақпараттың қолжетімділігіне, бизнестің дамуына, білім беруге және азаматтардың күнделікті өмірін жақсартуға үлкен әсерін тигізеді. 2020 жылы қабылданған қолжетімді интернет ұлттық жобасын іске асыру және IT саласын дамытудың басым бағыттары бар. Бүгінгі таңда Қарағанды облысындағы 342 ауылдық елді мекеннің 219-ы интернетпен қамтамасыз етілген. Бұл қажеттіліктің 91% құрайды. Спутниктік байланысты орнатудың арқасында 8000 бала білім беру ресурстарына сапалы қол жеткізді. Жыл соңына дейін Қарқаралы және Ақтоғай аудандарында тағы 13 ауылына 4G мобильді интернеті тартылып, тағы 3000 тұрғын ғаламтор байланысына қиындықсыз қосыла алатыны айтылды. Аймағымыздың мобильді желімен толыққанды жабдықтаудағы біздің даму жоспарымыз. Біз Билайн компаниясымен белсенді әріптестік байланыстамыз. Біздің Қарағанды өңірінде аталмыш компания бекітілген. Білім беру ұйымдарын интернетпен қамтамасыз ету үшін биыл 106 мектеп Starlink жоғары жылдамдықты интернетке қосылып, сол арқылы 8000 бала сапалы ресурсқа қол жеткізді. Алайда бұл уақытша шешім, деді басқарма басшысы. Уақыт өте мектептерге талшықты оптикалық кабель тарту жоспарда. Ол арзан әрі тұрақты екенін атап өтті. Жалпы қолжетімді интернет жобасы аясында биылғы жылы 2 іс-шара қолға алыныпты. По первому мероприятию. Бірінші іс-шара бойынша келесі жыл соңына дейін республикалық және облыстық автожолдар бойына 5G интернетпен қамтамасыз ету үшін 14 антенна діңгек құрылысы жүргізіледі. Атап айтсақ, Астана, Алматы, Қарағанды, Аягөз, Қарағанды, Баянауыл, Қарағанды, Павлодар, Теміртау, Нұра және Ақшатау, Ағадыр тас жолдары бойында орнатылады. Құрылыс жұмыстары республикалық қазынадан субсидияланады. Бүгінгі таңда 7 антенна діңгек құрылысы бойынша жобалық сметалық құжат әзірленіп, сараптаманың 10 қорытындысы белгіленді. Қалған 7 антенна құрылысы бойынша жобалық құжаттаманы жыл соңына дейін даярлау көзделген. Ал екінші іс-шара бойынша Қарағанды қаласында 5-ші буын мобильді байланыс енгізілуде. Бүгінде қала бойынша 43 базалық станция орнатылған. Алдағы жылдың соңына дейін тағы 15 антеннаны орнату көзделіп отыр. Олар сынақ режимінде жұмыс істейді, деді басқарма басшысы. Жалпы қолжетімді интернет ұлттық жобасы бойынша алдағы жылдарға ауқымды жұмыс жоспарланып отыр. Сайып келгенде 2027 жылдың соңына дейін облыстың 168 ауылына талшықты оптикалық кабель тарту жоспарлануда. Бұл 59000-нан астам ауыл тұрғындары үшін интернетке қол жеткізуге мүмкіндік береді. Алқалы кеңес отырысында аудан қала әкімдері ғаламтор сапасына қатысты келеңсіз мәселелерін айтты. Ермағанбет Бөлекбаев туристік аймақтарда, Балқаш пен Қарқаралы қалаларында сапалы интернет мәселесін шешуді жеделдетуді тапсырды. Сондай-ақ трассалар бойында антенна діңгек құрылыстарын орнату үшін жобалық сметалық құжаттама әзірлеуді тездетіп аяқтау қажеттігін де атап өтті. Қалалар мен аудандардың әкімдеріне бірлесіп қолжетімді интернет ұлттық жобасының индикаторларының орындалуын қамтамасыз ету бойынша қажетті шаралар қабылдансын. Жаңа Теміртау қаласында көтерілген мәселе бойынша да тез арада шешу қажет. Бұқар-Жырау және шет аудандарының әкімдері ағымдағы жылдың 25-ші желтоқсанына дейін антенна мачталық құралымдарды жобалау жұмыстарын аяқтасын. Бұл сұрақ және тапсырманы орындау барысында үнемі бақылауда болсын. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Кәріз құбырларына кімнің не тастайтыны белгілі болды. Қарағандыда коммуналдық сала жұмыскерлері кәріз жүйесінің не себепті бітелетінін анықтап көрудің амалын тапты. Чистка упора, 10-й коллектор, район Созвездия. Коммуналдық қызметкерлер енді тұтынушыларға ешқандай ескертусіз тікелей көрсетуді қолға алды. Кәрізге түсетін заттардың қандай жағдайға әкелетінін нақты көрсетуде. 10-ші коллектордан су тарту барысында олар қоқыстан пайда болған ауыр түйіндерді шығарып алды. Бұлардың барлығы тұрғындардың унитазға, тұрмыстық және құрылыс қоқыстарын, жеке гигиена заттарын, памперстерді, ескі шүберектерді, басқа да тұрмыстық қалдықтарды тастауының нәтижесі. Бұл заттар ас үйдегі қалдықтармен, майлармен араласып құбырларды бітеп тастайды. Соның салдарынан кәріз сулары далаға, үйлердің аулаларына, тіпті 1-ші қабаттағы пәтерлерге кері көтеріле бастайды.
Коммуналдық мекеме жұмысы жүргізушілерге кедергі келтіруде. Тұрғындар Терешкова көшесі бойындағы су құбырын жөндеу жұмыстары жазда басталып, қысқа дейін ұласқанына наразылық білдіріп шағымданумен келеді. Мәселенің мән-жайын тілші тарқатады. Я же говорю, это просто безобразие, это безответственность прямая. Это кто должен за это отвечать? А кто будет ответить? Терешкова көшесіндегі жолдың жай-күйі туралы тұрғындар талай мәрте хабарласты. Жаздан бері жол бойы жартылай жабылып, жұмысшылар жолдың өтпелі бөлігінде әйтеуір бұл учаске біраз наразылық тудырды. Осыған дейін коммуналдық шаруашылық бөлімі мамандары жұмысты шілде айының соңында аяқтап, барлығын ретке келтіреміз деп мәлімдегенмен, қыс түссе де әлі күнге жол бойындағы жұмыс аяқталмаған, қауіпсіз қатынау қарастырылмаған. Это небезопасно, во-первых. Это несоблюдение правил техника безопасности. Автобусам придется по бордюру ехать. Автобустар аталмыш учаскемен жүргенде не жол жиегіне шығуға мәжбір. Немесе қарсы келе жатқан көліктерге қарай ығыса жүруге тура келеді. Қарсы бағыттағы көліктер де мұндайда жайсыз жол бойымен қозғалуға мәжбір дейді. Сумен жабдықтау және су бұру жүйесін қайта жаңғырту бойынша бюджеттік бағдарламаны жүзеге асыру аясында мердігерлер нөмір 22-ші су құбырын салуда. Ол Әлихан Бөкейхан ауданындағы 2-ші аймақтың сорғы стансасынан басталып Терешкова көшесіне дейін жалғасады. Бұл участок соңғы қалғаны су өткізуші магистраль Қарағандыда 1150 километрдің 132 километр алмастырылған. Бұл жаңа қаланың айтарлық тұтынушыларын және Ақтас тұтынушыларын сумен қамтамасыз етеді. Сондықтан ол құбыр магистральін алмастыру өте маңызды, әрі полиэтиленді құбырға ауыстырылуда оларға 50 жылдық кепілдік беріледі. Ол жерде монтаждау, жуу, хлорлау жұмыстары аяқталды дейді. Осыдан соң Терешкова және пригородная көшелерінен тұтынушыларды жаңа желге қайта қосуды бастайды. Ал жолдағы мына бөгеттер осыдан 2 апта бұрын ескі желіде апатты жағдай туындап, қазір оны бақылауға алған. Бүгінгі күні айналмалы жол аумағында су құбыры желілерін қалпына келтіру жұмыстары басталып кетті. Оттуда идет уже водопровод на Ол жерден Терешкова Балқантау көшелеріне су өткізу желілері одан әрі 7 магистральға дейінгі өндіріс аймақтарына су өткізу жолдары сол арқылы өтеді. Пригородный көшесіндегі жеке секторға да су өткізу жолы сол жерде, яғни ол аумақта су құбыры өткізу жолының торабы орналасқан десе де болады. Қызмет көрсетуші компания өкілі жалпы ол учаскедегі қайта құру жобасының тағы 1-2 жылға есептелгенін, оның құны 3 миллиард теңгені құрайтынын, жүзеге асыру жаңа қала мен оңтүстік шығыстағы 200 мыңнан астам тұрғынды сапалы сумен қамтамасыз ететінін атап өтті. Николай Синковский қалпына келтіру жұмыстары кесте аясында дейді. Мы даже наоборот опережаем не так, как это нарисовано в проекте. Просто нет возможности. Вы не можете уже терпеть. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Данил Заславский, 5-ші арна. Қарағандыдағы номер 21-ші орта мектепте білімге құштар балаларды тәрбиелеудегі мектеп кітапханасының рөлі тақырыбында қалалық семинар өтті. Іс-шараға біздің түсірілім тобымызда қатысып қайтты. Менің анам науқаштан ауру. Менің анам үйде жоқ затты бар деп түтіндете отыр. Семинардың мақсаты ұлттық әдебиеттің үздік шығармаларын дәріптеу, оқушылардың білімге деген қызығушылығын арттыру, рухани мұраны сақтау және отбасылық құндылықтарды нығайту. Іс-шара қалалық білім бөлімінің әдістемелік жоспарына сәйкес ұйымдастырылды. Оған қала мектептерінің кітапханашылары, оқушылар мен олардың ата-аналары қатысты. Бүгін біздің мектебімізде қалалық білім бөлімінің жоспарына сәйкес кітапханашылардың үлкен семинары өтіп отыр. Бұл оқырман отбасы театр деген атпен осындай біздің мектепте жиналудамыз. Бұл біздің мектебімізге бірінші семинар емес, әрқашан жоспар бойынша семинар өтіп отыр. Біздің мектебіміздің функционалдық сауаттылығына байланысты, оның ішінде оқу сауаттылығына байланысты үлкен жұмыстар жүргізілуде. Іс-шара бағдарламасы құндылықтарға бай әрі қызықты өтті. Семинар барысында келесі іс-шаралар өткізілді. Бердібек Соқпақбаевтың балалық шаққа саяхат шығармасы бойынша театрландырылған қойылым, Мұқағали Мақатаевтың шығармаларын сахналау бойынша шеберлік сабағы, сондай-ақ Абай атындағы Қарағанды облыстық балалар кітапханасының ұлы халықтың ұлы Абайы көрмесі және Гоголь атындағы Қарағанды облыстық ғылыми кітапханасының мәңгілік мұрас ерек кітаптары. Арқасында таяқшаларды жасап, сол таяқшалармен бояуға батырып жазған болады. Біздің мектепте қазіргі уақытта отбасы оқырман театр атты қалалық деңгейде семинар өтуде. Бұл семинардың мақсаты еліміздің тарихын, салт-дәстүрін, мәдени мұраларын мен әлем әдебиетін, мәдениетін насихаттайды.
біз отбасымызбен, өзіміз және мектептегі кітапханамен тығыз байланыстамыз. Біз кітапханашымен және кітапханамен жұмыс дегенде жақсы көреміз. Семинар соңында мектеп кітапханашылары еркін микрофон атты ашық пікірталасқа қатысып, оқырмандармен жұмыс тәжірибесімен бөлісті. Ерке Әлбек Болат, Зұлқыр Несімбахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Патриоттық тәрбие болашаққа бастар жол. Қарағанды облысы білім басқармасына қарасты мектеп-интернатында ерекше патриоттық шара өтті. Мектеп оқушылары Ұлы Отан соғысының даңқты батыры, халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдық мерейтойына арналған Рейхстагқа ту тіккен қаһарман атты іс-шараға қатысты. Іс-шараның алғашқы бөлімі батырдың өмірі мен ерлік жолына арналған деректі фильмнен басталды. Заманауи интерактивті тақтаның көмегімен көрсетілген бұл фильм оқушылардың қызығушылығын оятып, Рахымжан Қошқарбаевтың ерлігін тереңірек түсінуге мүмкіндік береді. Бүгінгі іс-шара барысында мектеп оқушыларына Рахымжан атамыздың осы Саршаған кентінің іргесін қалауға қатысқандығы жөнінде айтылды. Осы арада соғыстан кейінгі жылдары тұрғаны жөнінде мағлұматтарын бәрін жеткізе білдік. Алдағы уақытта осы мектеп оқушылары осы батырымыздың өмірі мен ерлік жолынан сабақ алып, еліміздің келешекте шынайы патриоты болып өсуіне сенімдімін. Іс-шара барысында Саршыған кентінің тумасы Жұмағали Құлмағанбетов батырмен кездесу туралы естеліктермен бөлісті. Ол студент кезінде Алматыға барып, ауыл адамдарының Рахымжан Қошқарбаевқа жазған хатын жеткізгенін ерекше толғаныспен айтып берді. Бұл шара оқушылар үшін нағыз танымдық сабаққа айналды. Олар батырдың ерлігі мен өмір жолы туралы көптеген тың деректерді біліп, тарихымыздың жарқын беттеріне тереңірек үңілді. Біз Рахымжан Қошқарбаевтың өмір жолында соғыстан кейін Саршыған кентінде өмір сүріп, темір жол саласында қызмет еткенімен мақтана аламыз. Және де осылай тарихымызда өз орнын қалдырып, ұрпаққа келе жатқан ұрпаққа үлгі көрсеткен ағаларымызды ұмытпай, және де солардың тарихын жаңғырту ол бүгінгі күннің мақсатымыз. Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдығына арналған бұл шара жас ұрпақ үшін үлгі боларлық тағылымды іс болды. Батырлардың ерлігі ұмытылмай, әр дайым құрметтелуі тиіс. Диас Елемес, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағандыда сурдо таеквондодан Азия ойындарына дайындық қызу жүріп жатыр. Ерекше спортшылардан құралған ұлттық құрама Қарағандыда Азия ойындарына соңғы дайындықтарын жүргізуде. Олардың қатарында еліміздің үздік спортшылары мен облысымыздың намысын қорғайтын өрендер де бар. Қарағандыда сурдо таеквондодан ұлттық құрама Азия ойындарына соңғы дайындықтарын өткізуде. Бұл ойындар 1 және 12 желтоқсан аралығында Малайзияның Куала-Лампур қаласында өтеді. Ерлер мен әйелдер арасында 5 салмақ дәрежесінде және Пхумсе бағдарламасы бойынша 2 спортшы өнер көрсетеді. Сегодня у нас последний день тренировочный. Бүгін жаттығудың соңғы күні, дайындық өте қарқынды өтіп жатыр. Спортшыларымыздың жігері мықты, алға қойған мақсаттары анық. Бұрынғы жетістіктерімізге қарап, бұл жолда жоғары нәтижеге қол жеткіземіз деп сенеміз. Азия ойындарынан тек жүлделі орындармен оралуға ниеттіміз. Құрама мүшелері барлық күш-жігерін салып жаттығуда. Біздің басты мақсатымыз ел абыройын асқақтату. Осы жолы ел намысын Түркістан, Шымкент, Астана, Павлодар, Атырау, Алматы, Қарағанды қалаларының спортшылары қорғайтын болады. Қаламыздың мақтаныштары Олимпиада ойындарының жүлдегерлері Виктор Фрундин мен Аян Абдырашта жарысқа дайын. Мен бұл жарысқа тыңғылықты дайындалып жатырмын. Жоғары салмақ дәрежесінде өнер көрсетемін. Қарсыластар мықты, әсіресе Корея мен Иран спортшыларына қарсыласу қиын. Дегенмен жүлделі орын алуға бар күш-жігерім саламын. Биылғы Азия ойындары спортшылар үшін маңызды кезең болмақ. Ал Қарағандының спортшылары тек қана Азия ойындарын емес, алдағы әлемдік жарыстарға да тыңғылықты дайындық жасап жатыр. Дайындық жоспарда жүріп жатыр, бәрі жақсы дайындық, ойдағыдай бәрі. Корея мен Қырғызстан, Өзбекстан жақсы спортшылар бар. Азия ойындарында жүлде аламын деп ойдамын бір. Енді мақсатта 25-ші жылы Олимпиада ойындары өтеді сурдодан Токио елінде, Японияда. Жақта жақсы дайындалып, жақсы нәтиже көрсетемін деп ойлаймын.
Еліміздің намысын қорғайтын спортшылардың бәрі өз салаларында үздік екенін тағы бір мәрте дәлелдемек. Дайындық кезеңін аяқтаған ұлттық құрама Азия ойындарында Қазақстан туын биікке көтереді деген сенімдеміз. Ерекше спортшыларымызға сәттілік. Диас Елемез, Зұлқарнай Исмахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Ең жылы аяқ киім қандай деп ойлайсыз? Әрине, ол онты. Ал ол жоғары сапада жасалып, барлық технологиялар сақталған болса, бұдан ыңғайлы әрі жылы аяқ киім табылмас анық. Бұл аяқ киімнің ерекшелігі табиғи материалдардан жасалғаны және қолмен тігілгені. Жеңіл, жұмсақ әрі заманауи көрініс берген онтылар жылдар бойы сізге адал қызмет етеді. По многочисленным просьбам мы продлили нашу ярмарку. Көпшіліктің сұрауымен біз жәрменкені ұзарттық. Спутник қалалар және тіпті Астанадан мен көптеген модельдер келіп түсті. Ерлерге арналған 40-46 өлшемдер, әйелдерге арналған 36-42 өлшемдерді қысқа және ұзын модельдер бар. Якут онты жәрмекесінде ұсынылған модельдердің саны артып, сатып алушыларға кең таңдау жасалған. Бұл аяқ киім солтүстіктің салқын климатында өте ыңғайлы, өйткені ол жанын жүні керемет жылу сақтаушы қасиетке ие. Бұл онтылар аяқтарды тіпті қатты аяздада жылы ұстап, табаны тайып кетпейтіндей жасалған. Очень теплый, не требует особого ухода. Өте жылы аяқ киімдер минус 60 градусқа дейін суықта шыдай, табаны резеңкеден берік тігілген, сонымен қатар сәндік әшекейлер мен былғарыдан жасалған түрлері де бар. Онты мәңгілік сәнде және әрқашан өзекті болып қала бермек, оны кигенге тек жылы болып қана қоймай, стилді де боласыз. Бұл аяқ киім шынымен қысқа, әсіресе біздегі ауа райға сай келеді, басқа ештеңе қажет емес, сапалы және бұғы терісінен жасалған. Конечно, они будут очень теплые. Әрине, өте жылы, тіпті ыстық, жылышлық пен де өлшемге сай. Онтылар сапалы, мен оларды әрдайым TikTok-тан көретінмін. Кеше жаңалықтардан көрдім де бірден асығып келдім. Сондай-ақ мұнда қой мен қаракөлден жасалған қыстық аяқ киімдерді ұсынылған. Якут онты жәрменкесінде Каспи арқылы 3-тен 12 айға дейін бөліп төлеуге болады. Сатып алушыларды Қарағанды қаласы Жауынгер интернационалистер көшесі 31 мекен жайында Азия сауда орталығының 1-ші қабатындағы 108-ші бөлімде таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін күтеді. Түскі үзіліссіз жұмыс істейді. Жәрменке Қарағанды қаласында 30-шы қарашаға дейін өтеді. Оно очень теплое. Обувь прошита нитями. Также снутри она еще и проклеена. Качество хорошее, служить будет долго. Қыс келгенде ауа райы өзгерістеріне дайын болу керек. Егер аяқтарыңызға жылы әрі жайлы болса, кез келген ауа райы тосын сыйларына төтеп беру қиын емес. Ресей мен Беларусь аяқ киімдерінің жәрменкесі Қарағандыға қайта оралды. Жәрменкеде қысқы маусымға арналған заманауи модельдер ұсынылған. В городе у вас мы не первый раз, люди к нам идут. Қалада біз бірінші рет емес, біз мұнда 600-ден астам аяқ киім бар. Барлық аяқ киім тайғанамайтын табанмен, көптеген аяқ киім түрлері келді осы жолы. Тіпті үйге арналған жеңіл аяқ киімдер де бар. Бұл аяқ киімдер өте жеңіл, аяққа ыңғайлы, жылуды сақтайды. Табаны арнайы мұзда жүру үшін әзірленген. Мұндай бәтеңкелер мен етіктер үшін лай мен кірдің еш қаупі жоқ. Также у нас обувь на проблемную ногу. Сонымен қатар бізде аяқ киімнің проблемалы аяқтарға арналған түрлері де бар. Егер сүйегіңіз шығып тұрса, тобығыңызда проблема болса, аяқ киім таңдап береміз. Әйелдерге 36-дан 43-ке дейін, ерлерге 43-тен 49-ға дейінгі өлшемдер бар. Сатып алған жанға жаңа жылдық сыйлықтарды әзірленген. Берік, сенімді, ұзаққа шыдайтын және жайлы аяқ киімдер қолжетімді бағамен ұсынылады. Қарағандылықтар осы жәрменкеде сатылатын аяқ киімдердің сапасын өз көздерімен көріп, бағалауға мүмкіндік алды. Я в ней хожу, у меня есть. Мен осы аяқ киімдермен жүрмін, менде беларусьтық қысқа аяқ киім бар. Мен оны жақсы сезінемін, жақсы аяқ киім ұсынуға болады. Первый раз я беру. Аяқ киімді бірінші рет алғалы тұрмын, тек серіп көремін. Жасы үлкендер үшін ортопедиялық аяқ киімдер бар екен. Өте қуаныштымыз. Әркім өз аяғына, қалауы мен стиліне сәйкес аяқ киімді кең ассортименттен таңдай алады. Сонда аяқ жәрменкеде жоғары сапалы төсек орын 50% жеңілдікпен ұсынылуда. Продажи есть комплекты постельного белья. Төсек орындар Иваново қаласында тігілген, сатин феркаль маталарынан жасалған. Өздеріңізді және жақындарыңызды осындай сыйлықпен қуантсаңыздар болады.
Ресей және Беларусь аяқ кимдерінің жәрменкесі Қарағандыда 1-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Сатып алушыларды жауынгер, интернационалистер көшесі 31 мекен жайындағы Азия сауда орталығының 2-ші қабатында 228-ші дүкенде сағат 10:00-ден 19:00-ге дейін үзіліссіз күтеді. Жоғары сапа мен қолжетімді бағаны бағалауға келіңіздер. Құрметті көрермен, біздің тілшілердің бүгінге айтар жаңалықтары мінекей осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Шаренадан шынайы ақпар күтіңіздер.